Бүгін біз өзіміз күнде ойнап жүрген ойындардың ең қорқынышты сәттерін көрсетеміз. Сәлем достар, бұл біздің арнадағы қорқынышты ойындар айдары. Бүгін Minecraft, Roblox және Free Fire ойындарындағы ең шошытатын моменттерді жинап шықтым. Осы видеоны жасау үшін мен кішкентай конкурс өткізгем. Жеңімпаз 5000 теңге ұтып алды. Сізде ұтқыңыз келсе керемет, комментарий жазыңыз және лайк басыңыз. Достар, онда көп ұзамай бастайық. Free Fire жай ғана атыс ойын емес. Бұл адамдардың эмоциясын, адреналинін, тіпті қорқынышын қоздыратын виртуалды әлем. Күн сайын миллиондаған адам Free Fire'ға кіріп, өзіне бір түрлі таныс, бірақ түсініксіз әлемге тап болады. Ойнаған сайын біз тек вин алу үшін емес, осы әлемнің ішкі құпияларын ашу үшін де кіреміз. Өйткені Free Fire'дың артында үлкен тарих пен адам сүйгісіз сұмдықтар жасырылған. Free Fire ойыны 2017 жылы жарыққа шықты. Алғашқы кезде ол PUBG немесе код сияқты үлкен жобалармен бәсекелес алмайтындай көрінді. Бірақ керісінше болды. Жеңіл графика, тез матч, қызықты режимдер мен мобильді құрылғыларға жақсы бейімделу Free Fire'ды әлемдегі ең танымал Battle Royale ойындардың қатарына шығарды. Ойын бір қарағанда қарапайым, 50 ойыншы бір аралға түседі. Сонда біреу немесе бір команда жеңімпаз атанады. Бірақ Free Fire'дың құпиясы тек шайқаста емес, оның әлемі, кейіпкерлер мен атмосферасы тылсымға толы. Free Fire'да көптеген кейіпкер бар. Әрқайсысының өз тарихы мен қабілеті бар. Бірақ сол кейіпкерлердің кейбірі шынымен де жұмбақ. Алок, шынайы өмірдегі танымал диджейге негізделген кейіпкер. Оның қабілеті бар. Бірақ ойыншылар арасында аңыз бар. Ол бұрынғы ғалым болған. Ойын әлеміне энергия арқылы өтіп кеткен. Вуконг, маймылға ұқсайтын, шын мәнінде трансформацияға түсетін кейіпкер. Бұл бейнеде Қытай мифологиясымен байланысты жатыр. Бірақ Free Fire'да ол тым қараңғы, әрі қауіпті қылып пайда болады дейді. Хайота және басқа да персонаждар бәрінің артында өзіндік философия мен құпия бар. Әрқайсысы бір әлемнің өкілі сияқты. Ал кейбір ойыншылар бұл кейіпкерлер бұрын ойына шығып кеткен нағыз ойыншылардың бейнесі деп сенеді. Кейбір ойыншылар Бермуд картасындағы тастанды үйлерге кіргенде есіктер өздігінен жабылып қалатынын айтқан. Олардың айтуынша, кейде ішінде ешкім жоқ бөлмеден аяқ дыбысы, күлкі немесе құлаған зат секілді дыбыстар шығады. Бұны алғашында баг деп ойлаған, бірақ кейін Гарена өзі бір ивентте Free Fire әлемінде бәрі анық емес деп жазған. Бұл бекер айтылған сөз бе? Калахари картасында кейбір орындарда құмның астынан шыққан беймәлім құрылымдар бар. Ол не? Тек ландшафт па? Әлде баяғы бір дамыған ізі ме? Интернетте көп ойыншы Free Fire ойнаған кезде түсініксіз жағдайлар болған айтады. Матчта ешкім атпаса да кенет өлдім. Картада аты жоқ ойыншы жүрді. Атып жатсам ештеңе болмайды. Досымен ойнап жатқанда ол экран әр жағында біреу қарап тұр деді. Бұл жай техникалық ақау ма? Әлде ойынға кірістірілген арнайы жасалған жасырын сюжет пе? Бұған ешкім нақты жауап бере алмайды. Free Fire тек атқылау мен жеңіс емес, бұл шындық пен фантазия араласқан әлем. Оның кейіпкерлері, карталары, тіпті музыкалары адамның миына әсер етіп, оны тереңірек зерттеуге итермелейді. Қарапайым көрінгенімен бұл ойын ішінде өзіндік ғалам бар. Ал сол ғаламда біз байқамай жүрген сұмдықтар мен жұмбақтар көп. Сен Free Fire'ды жай ойын деп ойласаң, қателесуі мүмкін. Себебі бұл ойынның шын жүзін тек ең батыл ойыншылар ғана көреді. Free Fire адамды тез баурап алатын ойын. Көпшілік ойыншылар бір ойынды бастаса, тоқталмай бірнеше сағаттарын соған арнап жібереді. Бұл әсіресе жасөспірімдер үшін өте қауіпті. Себебі олар сабақ оқуға, кітап оқуға немесе шынайы өмірдегі қарым-қатынасқа аз уақыт бөледі. Уақыт қайтып келмейтін байлық. Оны виртуалды әлемге босқа жұмсау болашағына зиян келтіруі тең. Free Fire ойына тәуелділік тез қалыптасады.
ойында жеңіске жету, жаңа скиндер алу, дәрежені көтеру сияқты жетістіктер адам миына рахат гормоны бөледі. Бұл бір жағынан қуаныш сыйлағанымен ұзақ уақыт ол шынайы өмірдегі қуаныштан алыстатады. Көп балалар мен жасөспірімдер ашуланшақ, күйгелек болып келеді. Бұл ойынның психологиясының әсерінен болады. Ойын ішінде скин, алмаз, пропуск сияқты заттар нақты ақшаға сатылады. Бір қарағанда арзан көрінгенмен ойыншы біртіндеп мыңдаған теңге жұмсап жібереді. Бұл әсіресе ата-анасына салмақ салады. Көптеген ата-ана баласының ойынын ақша төлеуге мәжбүр болады. Ал бұл шығын негізінде қажетсіз нәрсеге жұмсалып отыр. Free Fire онлайн ойын. Яғни адамдар шынайы өмірдегі достар емес, виртуалды кейіпкерлермен араласуға бейімделеді. Бұл жалғыздық сезімін арттырады. Адам өміріндегі ең басты құндылық тірі қарым-қатынас пен шынайы эмоция, ал ойын оған кедергі келтіреді. Free Fire ойыны қызық болғанымен, оның астарында үлкен зияндар жатыр. Уақыт, психология, қаржы және шынайы өмірмен байланыс. Бәрі де бұл ойыннан зардап шегуі мүмкін. Сондықтан да Free Fire ойыны шектеулі және ақылмен пайдалану, ойын мен өмір арасында тепе-тең сақтау ең маңызды шешімдердің бірі. Бүгінде миллиондаған балалар мен жастар Roblox ойынын ойнайды. Бірақ сен білесің бе, бұл ойын алғаш рет 2004 жылы пайда болған, ал сол кезде ол мүлдем басқаша болатын. Барлығы Дэвид Башуки және Эрик Кассель есімді екі инженерден басталды. Олар балаларға тек ойнау ғана емес, өзі ойын құралатындай платформа жасау туралы армандады. Сол арман нәтижесінде Dynablocks деп аталған алғашқы нұсқасын жасалды. Бірақ бұл атау көпке ұнамады. Сондықтан 2005 жылы олар оның атын Roblox деп өзгертті. Бұл сөз роботтар немесе блоктар сөздерін құралған. 2006 жылы Roblox ресми түрде көпшілікке ашылды. Алғашында бұл қарапайым графикасы бар пиксельге ұқсас ойын еді. Бірақ бір ерекше нәрсесі болады. Ойыншылар өз ойындарын жасап, басқа адамдарға ойнауға бере алатын. Уақыт өте Roblox платформасы бүкіл әлемге тарады. 2010 жылдан кейін оның қолданушылары күрт өсті. Ал 2020 жылы пандемия кезінде Roblox ең танымал ойын платформаларының біріне айналды. Себебі балалар мен жасөспірімдер үйде отырғанда достарымен виртуалды әлемде кездесіп, бірге ойнауға мүмкіндік алды. Robloxтағы ең алғашқы ойындардың бірі Rocket Arena деп аталды. Roblox ішіндегі ойындарда экспрессіз тәжірибе деп атайды. Себебі әрқайсысы бір әлем сияқты. Қазір Robloxта 60 миллион астам ойын бар. Roblox жай ғана ойын емес, бұл болашақ программистер мен дизайнерлерге арналған шығармашылық алаң. Оның тарихы арманнан басталған үлкен жетістік тарихы. Егер сен де өз ойынды жасап көргің келсе, дәл бүгіннен бастауға болады. Себебі сен идеяң бүкіл әлемді таң қалдыратын келесі хит ойын болуы мүмкін. Бірақ та Robloxта сұмдықтар да жетерлік. Мен жай ғана достармен бірге Roblox ойнап отырғам. Бір кезде экранда белгісіз жазу пайда болды. Сен бізден қаша алмайсың. Сол сәттен кейін бәрі өзгере бастады. Бәлкім сен де Robloxта қорқынышты сәттерге тап болған шығарсың. Roblox бұл миллиондаған ойын бар. Керемет әлем, бірақ оның ішінде сұмдыққа толы. Қараңғы жағда бар екені рас. Бұл жай аңыздар ма әлде шынайы оқиғалар ма? The Maze. Сенің онынан иретін елес. Бұл ойын Жапон қорқынышты аңыздарға негізделген. Сен қараңғы мектепке түсіп кетесің, ал сенің соңынан жалған қызыл көзі құбыжық ереді. Ол әр бұрыштан кенеттен шыға келуі мүмкін. Ойын кезінде жүрегін тоқтап қалатындай сәттер көп. 2021 жылдың күзінде бір Roblox ойыншысы TikTokта ерекше видео жариялады. Онда ол кейісік бір ойынға кіріп кеткен айтады. Ойынның аты Smile Jeep. Бірақ Robloxта онда ресми ойын жоқ еді. Ойын ашылған сәтте бәрі күңгірт болды. Тек бір ұзын дәліз, ал қабырғалар және қабырғада бір сурет. Сол сурет шынайы өмірдегі белгілі Smile Ape интернет мифі күлімсіреген, бірақ көзқарасы жан түршіктіретін иттің сурет еді. Ойыншы жақындап көрмек болды, бірақ экран кенеттен қара болып, ойын автоматты түрде жауалып қалды. Кейін ол қайта кірмек болды, бірақ Roblox аккаунты бұғатталған, ал профилінде бір түрлі сөз пайда болған. Сен оны көрдің, енді сен де күлімсірейсің.
Көп ұзамай бұл видеоны кейін тарап кетті. Басқа ойыншыларды дәл осындай ойынға кіргенін айтып, суреттің көзін ұмыта алмай жүргенін жазды. Бірақ Roblox ресми түрде ойынның ешқашан болмағанын мәлімдеді. Онда не болды? Бұл шын болған ба әлде миф пе, ешкім нақты білмейді. Бірақ Roblox әлемінде кей ойындар жай ғана гейм емес, олар сенің есіне мәңгі қалуы мүмкін. Roblox жай ғана ойын сияқты көрінгенімен, оның ішінде тылсымға тола, түсініксіз, тіпті қорқынышты әлемдерде бар. Кейбір есіктерді ашпас бұрын ондағы нәрсеге дайын екенін ұмытпау керек. Мүмкін бұл жай миф, ал мүмкін ол біреу артынан қарап тұр шығар. Егер саған бұл видео ұнаса, міндетті түрде лайк басып, достармен бөліс. Комментарияға сен қай аңыздан қорықтың жазып қалдыр. Ең қызықты жауап келесі видеода оқылады. Конкурс туралы ұмытпа. Түн тыныш болсын. Roblox'та кездескенше. Бүгінде миллиондаған адам ойнайтын Майнкрафт ойыны алғашында бір ғана адамның идеясынан туғанын біреу білсе, біреу білмейді. Бұл ойынның артында тұрған толға Маркус Персон, яғни Ноч. 2009 жылы мамыр айында швед бағдарламашы Маркус Персон бос уақытында ерекше ойын жасап көруді шешеді. Ол өзі бала күнінен Лего мен ашық әлемдік ойындарды жақсы көрген. Оның мақсаты ойыншыларға өз әлемін еркін құруға мүмкіндік беретін. Шектеу жоқ, креативті ойын жасау болатын. 2009 жылы 17 мамырда Ноч Майнкрафт ойынның алғашқы альфа нұсқасын жариялады. Бұл нұсқа өте қарапайым еді. Блоктарды орналастыру мен бұзу ғана болатын. Бірақ адамдарға бұл еркіндік ұнады. Бірнеше күнде-ақ форумдар мен блогтарда ойын жайлы әңгіме көбейе бастады. Ойынның ерекше стилі мен еркіндігі оны тез танымай етті. Ноч аптасына бірнеше рет жаңартулар енгізіп, тың мүмкіндіктер қоса бастады. Шахталар, мобтар, мүліктер, құралдар, түнгі қорқынышты жаратылыстар сияқты. 2010 жылы выживание режимі қосылып, ойын шын мәнінде жарық етті. Ойыншылар енді ресурстар тауып, тірі қалуға тырысатын болатын. Бірақ бір жаман нәрсе болған. Яғни Херабриннің пайда болуы. Херабрин бұл кәдімгі ойыншы кейпінде кейіпкер. Бірақ оның көздері аппақ, жанарсыз. Ол ешқашан сөйлемейді. Бірақ үнемі бақылап жүргендей сезім тудырады. Көптеген ойыншылар оның бейнесін кейісіп көргенін, кейін орманда немесе шахтада белгісіз біреу тұзақ құрғанын айтып келген. Херабрин туралы алғашқы естеліктер 2010 жылы Майнкрафт форумында пайда болды. Бір ойыншы өзінің плеер ойында белгісіз NPC-ті көргенін жазған. Ол адам ойыншыға ұқсас болған, бірақ көздері бос, ешқандай өмірі белгісі болмаған. Бұл жазба тез таралып, қауесетке айналды. Кейін ол жаза өшірілген, бірақ оны көрген адамдар форумда қайта бөлісе бастады. Кейінірек бұл әңгімені Creepypasta сайттары мен YouTube блогері жалғастырып, Херабрин туралы қорқынышты бейнелер мен оқиғалар ойлап тапты. Кейбіреулер оны Майнкрафт жасаушысы Ночтың марқұм ағасын елестеп атады, бірақ Ноч мұны жоққа шығарды. Аңыздарға сенсек, Херабрин ойыншы жоқ кезде үйлерді бұзады. Ормандағы ағаштарын жапырағын алып тастайды. Үңгірлерді тұзақтар қояды. Ойыншылардың артынан үнсіз бақылап жүреді. Оны көрген адам көп ұзамай ойында бақытсыз оқиғаларға тап болады. Файлдар бұзылады, әлем жоғалып кетеді, немесе ойын біртүрлі дыбыстар шығарады. Шындық па әлде елес пе? Mojang ешқашан Херабрин ойынға ресми түрде қоспағанын растады. Бірақ әрбір жаңа турда Revive Херабрин жойылды деген жазба шығатын болған. Бұл әзіл ме әлде расымен бірдеңе болған ба? Херабрин бұл ойын әлеміндегі мифтің қаншалықты үлкен әсер ете алатынын дәлелдейтін кейіпкер. Шынайы болғанымен ол ойыншыларды қиялында өмір сүріп келеді. Бұл аңыз қорқынышты, бірақ қызықты. Ал шындық пен өтіріктің шекарасы кейде Майнкрафттың өзінде де білінбей қалуы мүмкін. Достар, бір оқиғаны айтып берейін. Мен бұл әңгімені жазуым керек. Себебі бұл менің соңғы рет Майнкрафт ойнауым болуы мүмкін. Бәрібір қарапайым кеште басталды. Мен өз әлемімде шахта қазып жүргенмін. Ол выживание режимі еді. Ешқандай мод немесе сервер емес, жалғыз ғана ойыншы, жалғыз ғана карта. Бастапқыда бәрі қалыпты болатын. Көмір, темір, тіпті біраз алмазды таптым. Бірақ кейін бір түрлі дыбыстар естіле бастады. Мен ешқашан Майнкрафттағы өңірдегі дыбыстарға көп мән бермейтінмін. Бірақ бұл жолы олар өзгеше еді. Бір кезде тура артымнан тас жарылғандай крак деген дауыс шықты.
Артыма бұрылып қарадым, ешкім жоқ. Бірақ мен жаңа ғана жабық болған туннельдің орны бос тұрғанын көрдім. Мен сол жаққа шам қойып, абайлап жүре бастадым. Бір кезде туннель соңында бір фигураны байқадым. Ол ойыншы сияқты көрінді. Бірақ бұл плеер еді. Онда ол кім? Мен жақындағанда ол жоқ болып кетті. Бірақ артымдағы шамдар өздігінен сөне бастады. Мен қашып шығуға тырыстым, бірақ үңгір күрт өзгеріп кеткен. Сынды блоктар, қабырғалардағы белгісіз таңбалар және ақ көзді адам бейнесіндегі мүсіндер. Мен өшіріп атымасын басым келді, бірақ ойын тоқтамай қойды. Түн-түрі қозғалмайды, периндақта жауап бермейді. Тек бір сөйлем шықты. Сен менің жеріме кірдің. Мен компьютерді өшіріп тастадым. Таңертең файлды ашқым келді, бірақ менің әлемім жоқ болып кеткен. Тіпті сейф папкасында табылмады. Сол күннен бері мен ешқашан Майнкрафт ойнаған жоқпын. Бірақ түнде кейде сол дыбыстар естіледі. Бұл бір адамның айтқан оқиғасы болатын. Бірақ та бұндай оқиғалар толып жатыр. Достар, 2025 жылы жарыққа шыққан Майнкрафт фильмі. Фильмнің мазмұны әлі толық ашыла қойған жоқ, бірақ белгілісі басты кейіпкер адамдарды әлемді жойғалы жатқан Эндер драконынан құтқаруға тырысады. Майнкрафт ойыны ойыншыға барлығын өз қолымен жасауға мүмкіндік береді. Қала, үй, шахта, тіпті бүкіл әлем. Ал фильм бұл еркіндік пен қиялдың экранда қалай көрінетінін көрсетпек. Киноны Warner Bros. Студиясы түсіріп жатыр. Ал басты рөлдердің бірін Джейсон Момо сомдайды. Бұл фильм тек Майнкрафт жанкүйерлеріне емес, кез келген көрерменге қызықты болады деп күтілуде. Себебі онда тек ойын әлемі ғана емес, адамзатты құндылықтар да бейнеленбек. Майнкрафт бізге бір нәрсені үйретті. Қарапайым текше блоктардан да ғажайып әлем құруға болады. Енді сол әлем кино әлемінде өз орнын таппақ. Сонымен бүгінге осы достар. Егер видео ұнаса, лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңдар. Майнкрафттың осындай қызықты, кейде қорқынышты әлемін бірге зерттегенімізге қуаныштымын. Арнаға жазылсан, алда бұдан да қызықты видеолар болады. Ал әзірге келесі кездескенше қош бол.